Сәлем достар, бүгін 19-шы күніміздің нұсқасы, 1-ші есептен бастайық. Екі бірдей серіппелі горизонталь және вертикаль маятниктерге массалары бірдей дене ілінсе, денелердің периодтарын салыстырмыз. Бізде серіппелі маятниктің периодын формуласын білеміз. Т тең болады 2 пи түбір астында масса бөлінген қатаңдық. Міне, яғни периодтың серіппелі маятниктің периодының массаға және серіппенің қатаңдығына тәуелді екен. Ілінетін жүктің массасына және серіппенің қатаңдығына тәуелді екенін осы формуладан көріп тұрмыз. Бірақ бізде массалары мен қатаңдықтары бірдей деп айтылғандықтан, бірдей маятниктер деп айтылғандықтан, яғни олардың периодтары бірдей болу керек шарт бойынша. Бірақ енді бізде үйкеліс дейтін, қозғалысқа кері әсерін тигізетін бар бізде зат. Ол үйкеліс қозғалысқа әсерін тигізеді, бірақ екі дене үшінде үйкеліс күші ескерілмесін деп тұр. Үйкеліс күші ескерілмесе, онда денелердің периодына ешқандай өзгеріс болмайды. Олар масса мен қатаңдығы өзгермегендіктен периодтар екі жағдайда бір-біріне тең болады. Яғни B нұсқасын белгілейміз. Жауабымыз B нұсқасы болады. Серіппелі маятниктің формуласын жазып қоямыз өзімізге. Келесі екінші есеп. Ентірекке 5 ньютон күш әрекет етеді. Күш 5-ке тең. Осы күштің иіні, яғни әсерлететін иіні 20 сантиметрге тең. 20 сантиметрді метрге айналдырып қоямыз. Санти дегеніміз оның минус 2 дәрежесі метрді береді, немесе 0,2 метр. Күш моментін табыңыз дейді. Күш моментін формуласын жазып қояйық. Күш моменті М әріпімен белгіленеді. Формуласы М тең F көбейтілген L формуласымен анықталады. Бұл күш моментінің формуласы. Күш моментінің өлшем бірлігі ньютон көбейтілген метр формуласындағыдай. Күш моментін табамыз, m тең болады, күшіміз 5 ньютонға тең, көбейтілген иініміз 0,2-ге тең, 5-тің 0,2 көбейтісі 1 ньютон көбейтілген метрді береді. Есебіміздің жауабы А нұсқасында тұр. Келесі, үшінші есеп. Жерсерік радиусы R дөңгелек орбита бойымен қозғалады. Жерсеріктің қозғалыс үдеуінің формуласы. Яғни жерге шеңбер бойымен қозғалған кезде, R дөңгелек орбитамен қозғалған кезде, оны центрге тартқыш үдеуі болады. Яғни ол біздің жағдайда G үдеуі. G үдеуі дегеніміз ол неге тең болады? Формуласы бар. Gm көбейтілген R квадрат. Яғни еркін түсу үдеуі. Жердің массасына жерсеріктің тәуелді үдеуі ол бізде кәдімгі еркін түсу үдеуінің формуласы. G тен Gm бөлінген R квадрат дейтін формула. Міне. Бұл нұсқаға сәйкес келетін бізде E жауабы. Міне, E жауабын белгілейміз. Еркін түсу үдеуінің формуласын сұрап жатыр жалпы айтқанда үшінші есепте. Төртінші есеп. Қаныққан будың температурасын өзгертпей, яғни температурасы константа, өзгертпей, көлемін екі есе арттыратын болса, бу концентрациясына не болады дейді. Бізде қаныққан бу, ол өз сұйығымен динамикалық тепе-теңдікте болатын буды айтады. Жазып қойсақ болады. Яғни біз қаныққан буды ыдыс ішінде елестететін болсақ, мысалы мынандай жабық ыдыс болатын болса, міне, бұның ішінде су болатын болса, сұйықтық, біз оны қыздырған кезде, немесе басқа бір жағдай болған кезде, яғни қаныққан кезде, қаныққан деп қалай аталады, яғни белгілі бір су ауаға бу болып ұшатын болса, сонша тамшы қайтадан су болып түседі. Яғни қанша тамшы су сұйықтық бу болып көтерілетін болса, сонша тамшы су болып сұйықтық болып төменге түседі. Бұны қаныққан бу деп атайды. Қаныққан будың концентрациясы ол өзгермейді қаныққандыққа келген кезде. Оның температурасына тәуелді емес, яғни көлеміне тәуелді емес, көлемі артып өзгеріп отыруымен температурасы тұрақты болуына сәйкес, онда оның бізде концентрациясы өзгермейді. Сол үшін D жауабын белгілейміз. Келесі, 5-ші есеп. Азот молекуласының массасын табыңыз дейді. Бізге зат Авогадро саны менен малярлық масса берілген. Малярлық масса бізде грамм мольмен берілген. Біз оны неге айналдыруымыз керек? Килограмм мольге 28 көбейту 10-ның минус 3 дәрежесі килограмм бөлінген моль деп айтамыз. Енді бізге массын тап дейді. Массын табу үшін бізге зат мөлшерінің формуласы керек. Стакан формуламыз. Масса бөлінген малярлық масса, немесе N бөлінген N Авогадро дейтін екі формуласы бар зат мөлшерінің. Осынан соңғы екі теңдікті, яғни масса бөлінген малярлық массаны
n bölüngen n avogadroga teñestirip, şunun massını tapa alamız. Massa teñ boladı. Malyarlık massa köbeytilgen n bölüngen n avogadro degen teñdik çıkadı. Bizde malyarlık massa bar, avogadro sanı bar, biraq molekulalar sanı berilmegen. Al bizde eseptin şartında aytıp tur, azot molekulasının dep tur. Yani molekulalardın sanı neşeu, jekeşe türde aytılgandıktan biriw. Orna koyamız, malyarlık massa 28, köbeytilgen 10'nın minus 3 derecesi, köbeytilgen 1'de jazbay koysaq da bolat molekulasın. Bölemiz 6 köbeytu 10'nın 23 derecesi. Sonda bizde 28'de 6'a bölgetin bolsaq, ol bizde juqtap alğan kezde 4 bütün 10'dan 7'ni beredi, 4 bütün 10'dan 7'ni beredi. 4 bütün 10'dan 7. Köbeytilgen onun derecesi 23 jogorga minus olup çıkan kezde minus 26 derecede bölet. 4 bütün 17 köbeyti onun minus 26 derecesi kilogram. Yani, cevabımız D nusqasında tur eken. Kelesi bizde 6-nchi esep jılu qozgaltqıçtarına jatpaytını deydi. Jılu qozgaltqıçtarı degeniz yani temperaturasının özgeruinen jılu berilu jılu almasu arqılı jımış jasaytın qozgaltqıçtar. Bu turbinalar jatadı. Bizge jatpaytının sırap tur. A cevabı dürüst emes. Reaktifti qozgaltqıçtar. Tojı benzinin janu arqılı, reakcia arqılı jüretin qozgaltqış. İşten janatın qozgaltqıçtar. Tojı janu, jılu alması arqılı. Elektr qozgaltqıçtarı, yani bu jılu qozgaltqıçtarına jatpaydı. Sebebi bular energiyanı elektr toğından aladı. Gaz turbinaları tojı jıludan aladı. Sonda cevabımız D nusqasındağı cevap boladı. Elektr qozgaltqıçtar. Elektr toğın ötkizbeytin zattar. Biz bilemiz ya, mesela kez kelgen närsege qarsı zatta biz anti deyip ataymız, nemese di deyip ataymız. Elektr toğın ötkizbeytin zattar metaldar bolmaydı, olar ötkizedi. Jartlay ötkizgichter ata aytıp tur, jartlay ötkizedi, yani ötkizedi. Bizge ötkizbeytindir kerek, toğıktay ötkizbeytindir. Elektrolit ol suyuq ötkizgichke jatat. Suyuq ötkizgich jas koysaq bolat bir jerge. Yani mesela suyuq ötkizgich toğ ötkize alsa onu elektrolit deyip ataydı. Және иондалған газ, иондалған газ да тоқ өткізеді. Значит, бізде D, E, S, D, E жауаптар болмайды, A жауап болмайды. Диэлектриктер, яғни қарсы дегенді D деп айтады. Сол үшін тоқ өткізбейтін бөлшектерді диэлектриктер деп атаймыз. Келесі 8-ші есеп. Толық тізбек бөлігі үшін Ом заңы. Біз жай тізбек бөлігі үшін Ом заңын білеміз. Ол U бөлінген R. Толық тізбек бөлігі үшін Ом заңы. Ол жалпы кернеу мен жалпы кедергі, яғни бізде А нұсқасы болады. Міне, толық тізбек бөлігі үшін Ом заңын соңынан қосып қоямыз. Өзімізге керек болады бұл формула. Б нұсқасында бұл тізбектегі тоқты жалғау қай кезде? Параллель кезде. Параллель болған кезде тізбектегі тоқты жалғау. С тұрақты тоқтың формуласы. Д тізбекте болған кезде тоқты қалай болатынын айту, яғни өткізгіштерді тізбекте жалған кезде оларда тоқ қалай өзгеретіні өзгермейді, тұрақты болады. Е ол Ом заңы, тізбек бөлігі үшін Ом заңы. Ал толық тізбек бөлігі үшін ол А нұсқасы болады. Келесі 9-шы есеп. Толқын ұзындығы 3.18 және 7.6 оның минус 7 метр аралығында болатын сәулелер. Бізде электромагниттік сәулелер бар. Мен мында жазып қояйын қысқаша. Электромагниттік сәулелер. Олар жетеу, электромагнит сәулелер жетеу. Рекурк деп айтамыз, радио инфра көрінетін ультра. Рекурк болса ультра, рентген және гамма. Бұлардың ішінде көрінетін жарық бөлінеді. Мынаның бәрі электромагниттік толқындар. Жеті электромагниттік толқын бар. Оның ішінде көрінетіндері, яғни көрінетіндер ол бізде жеті түске бөлінеді. Біз орысшасын жақсы білеміз. Каждый охотник желает знать, где сидит фазан. К деген красный, О оранжевый, Ж желтый, З зеленый, Г голубой, С синий, Ф фиолетовый. Бұлардың қызылы бізде 7.6 көбейту 10-ның минус 7 дәрежесі толқыннан басталады. Күлгіні 3.8 көбейту 10-ның минус 7 дәрежесі метр аралықтан басталады. Осы аралықтағы толқындар бізде жарық көрінетін жарық деп аталады. Міне біз оны көрінетін жарыққа көрсеттік. Яғни бұның бәрі көрінетін жарық. Көрінетін жарық бізде 3.8 бен 7.6 арасында болатын болса, онда жауабымыз А нұсқасы болады.
Rengen bulmaydı, ultra külgün, gamma söyle, infra kızıldar bulmaydı. Bize bu körünetin jarık bu. Ya, elektromagnet tolkındar 7, onun içinde körünetin jarık 7 tüske bölünedir. A, elektromagnet tolkındar 6, kesim sorayım, rekork. Etik, onun çesep. Tüzü sızıqtı kozgalgan dene, koordinatasının uaqtıqa tövüldük grafiğinden 3 sekund ve 4 sekund aralığındağı dene jıldamdığının x osindegi proyekciyası. X osindegi proyekciyası degen ne? Yani bizde belgeli bir os var. X yani y deyken. Bizde x osindegi proyekciyasını sorab jatır. Yani x osine. X osinin boyunda bir 0 deyken nükteni koyamız. Ol mene mındağı 0. Bizim denemiz 3 sekund ve 4 sekund aralığındağı deyip tur. Sol için 3 sekundtağı onun oranını körsetek. Mene 3 sekundtağı oranı ben jıldızça koydum. Ol 120 metr jerde bolğan. Yani bizim denemiz bastapkada 120 deyken aytalık mına jer bolatın. Bolsa 120 metr x osin boyunda. Ol denemiz o jerde bolğan. Кейин 1 секунд өткен, яғни 4 3 пен 4-тің арасы 1 секунд. 1 секундтан кейін ол дененің орны, яғни координаты деген тұрған орнын білдіреді. Ол міне 60 секундта 60 метр жерде болған. 60 секундта дедім. 60 метр жерде болған. 120 метр жерде және 60 метр жерде болған. 1 секундтан кейін дененің орны 60 метр. 60 метр деген шамамен қай жер болады? X осінде 0 болса, 120 болса, 0 мен 120-ның орта жағында бізде 60 метр дейтін болады. Значит, дене мына жерге келген. Міне. Дене қай бағытқа жүрген? X осымен бағытта жүрген ба, X осіне қарсы жүрген ба? Егер бастапқыда ол 120-да болса, кейін 60 метр координатаға баратын болса, ол X осіне қарсы жүрген. Значит, оның жылдамдығының бағыты минус болады. X осіне қарсы бағытты минус деп айтатын едік. Так, 120 метрден 60 метрге дене барған дене қанша метр жол жүреді? 120 мен 60-тың арасы 60 метр, сондықтан 60 метр жол жүреді. Ал уақытымыз 3 пен 4 секундтың арасы 1 секундты береді. Енді жылдамдықтың формуласын білеміз. Бір қалыпты қозғалыста жылдамдықты табу үшін S бөлінген T формуласы қолданылады. Лездік жылдамдық формуласы деп те айтатын едік бұл формуланы. Яғни белгілі бір уақыт моментіндегі ғана. Осы формуға салып жылдамдығымызды табамыз. S бізде 60, T бізде 1 секунд. Бөліп жерсек 60 метр секунд шығады, бірақ X осіне қарсы болғандықтан минус 60 метр секунд деп E жауабын белгілейміз E нұсқасын. Міне достар. Координатаны графикті жұмыс жасауды үйрену керек. Яғни бұны бір біз ойламаймыз. 120 метр жол жүріпті деп белгілі бір секунд аралығында. Бұны біз осындай X осіне сызып, осылай асықпай есептейтін болсақ, өзіміздің көз алдымызға елестетіп жасайтын болсақ, жеңілірек болады есептің шығуы. Жақсы, 11-ші есеп. Массасы M білуші. Қандай да бір массасы M болады, білуші бар дейді. Горизонталь бағытта S қашықтыққа орналастырған. Яғни оңға немесе солға. Горизонталь деген осы бағыттардың бірі. Осы бағытта S қашықтыққа орналастырған. Кездегі ауырлық күшінің жұмысын табыңыз дейді. Біз білеміз, жұмыстың формуласы заң бойынша A тен F көбейтілген S көбейтілген косинус альфа. Косинус альфа дегеніміз күш пен орналастыру арасындағы бұрыш. Косинус альфа күш пен орналастыру арасындағы бұрыш. Енді бізде есебіміздің шартында орналастыру бағыты горизонталь деп тұр. Ал бізге қай күштің жұмысын тап деп тұр? Ауырлық күшінің жұмысын тап деп тұр. Бұл денеге ауырлық күшінің бағыты қайда қарай әсер етеді? Ауырлық күшінің бағытын білеміз, ол всегда тік төменге бағытта әсер етеді. Міне. Ауырлық күшінің бағыты. Олай болатын болса, осы жерден көріп тұрмыз, ауырлық күшінің арасы менен орналастырудың арасы 90 градус. Ал бізде косинус 90 градуста нешеге тең еді? Сіз айтасыңдар, косинус 90 градуста бізде 0-ге тең. Олай болса, біздің косинустың орнына 0-ді қоятын болсақ, санды 0-ге көбейтсек 0 шығады, сонда жауабымыз жұмыс 0-ге тең болады. Яғни біз ауырлық күшінің жұмысын 0 деп D нұсқасын белгілейміз. Себебі массасы M білуші ол горизонталь бағытта қозғалып жатыр, ал күшіміз вертикаль бағытта, екеуінің арасы 90 градус, 90 градусқа жұмыс 0-ге тең болады. Міне осылай. Кеттік, келесі 12-ші есеп. Серіппеге ілінген жүктің массасы 500 грамм, ал серіппенің қатаңдығы 100 ньютон бөлінген метр болса, тербелістің циклдық жиілігі. Циклдық жиіліктің формуласынан бастаймыз. Есепті алдынан артына қарай, немесе артынан алдына қарай, яғни басынан соңына, соңынан басына қарай шығаруға болады. Біз соңынан шығарайық. Бізге циклдық жиілікті тап дейді. Циклдық жиіліктің формуласы 2π бөлінген период. Міне.
2π бөлінген период бізде 2π дейтін ол саны 6,28-ге тең. Ал период деген бізде не? Период деген қандай зат тербеліп отыр, сол заттың периоды. Біздің жағдайда ол серіппелі. Яғни жүк ілінген қатаңдығы k болатын серіппелі маятник. Олай болса серіппелі маятниктің формасын біз алғашқы есептерде жаздық. 2π түбір астында m бөлінген k. Бұл серіппелі маятниктің формасы міне. Енді бізге не істеуге болады? Мындағы омега тең 2π бөлу период формасына осы периодтың мәнін әкеп қоюға болады. Алып келіп қоюға болады. Омега тең болады. Бөлшек 2π қалады. Ал периодтың орнына периодтың теңдеуін жазамыз. 2π түбір астында m бөлінген k. Осыдан 2π-ді қысқартамыз. Пропорция бойынша мына жерден k жоғарыға кетеді, ал m астында қалады. Сонда бізде мынандай теңдік шығып кетеді. K бөлінген m деген теңдік шығады міне. Орнына ауысып кетеді екеуі. И осы жерден орнына қойып есептейміз. K бізде 100 ньютон бөлінген метрге тең. А масса 500 граммға тең. 500 грамм дегеніміз неше еді? Ол 0,15 килограмм. Бөлетін болсақ, түбір астында 200 санын береді. Ал түбір астынан 200-ден жуықта болғанда бұл 196, 14-тің квадратына жақын ғой. Олай болса, жуықта болғанда 14 радиан бөлінген секунд шығады. Ал онда жауап бізде 14-те 14 радиан бөлінген секунд деп көрсетіліп тұр екен. Міне. 14,14 радиан бөлінген секунд. Мына жерге симай қалды. Сәл мында жазайын. 14,14 радиан бөлінген секунд. Жауабымыз C нұсқасында тұр. Міне. Достар, осылай шығаруға болады. Немесе бірінші периодты тауып алып, қаншаға тең екенін кейін барып, омеганың орнына, омегадағы формуласын орнына әкеп қоюға болады. Бірақ кімге қалай ыңғайлы деген сияқты. Әрі қарай, 13-ші есеп. Массасы 8 грамм бір текті газдың молекулаларының саны 1,15, оның 23 дәрежесі болса. Газдың мольдік массасы. Бұл формуланы да бастапқыда жаздық. Зат мөлшерінің формуласы керек формула бізге. Зат мөлшері тең масса бөлінген малярлық масса, Авогадро молекула саны бөлінген Авогадро саны. Бұл формуланы да қоршап қояйық. Жазып алсақ болады өзімізге. Зат мөлшері, зат мөлшері мольмен өлшенеді. Кеттік. Осынан соңғы екі теңдікті теңестіріп, яғни масса бөлінген малярлық масса тең болады, n бөлінген n Авогадро теңдіктерін теңестіріп, біз мольдік массаның формуласын шығарып алсақ болады. Сонда мольдік масса пропорция бойынша ол n менен, яғни молекулалар санымен орын ауысады, массаға Авогадро саны көбейтіледі. Масса көбейтілген Авогадро бөлінген n дейтін форма шығады. Енді орындарына қоямыз. 8 грамм. Грамм дегенімізді килограммға айналдыру үшін оның минус 3 дәрежесін көбейтеміз. 8 көбейту оның минус 3 дәрежесі массаның орнына қойдық. Авогадро саны 6 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі дейді. 6 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі. Бөлінген молекулалар саны 1,15, 10-ның 23 дәрежесі. Оның 23 дәрежесі астындағы 1,15-тің ол жоғары шыққанда минус болады. Сонда мына 23 пен мына 23 кетеді. 6-ны 1,15-ке бөлетін болсақ 4 санын береді. 4-ті 8-ге көбейтетін болсақ нешені береді? 32-ні береді. 32 көбейту 10-ның минус 3 дәрежесі килограмм бөлінген моль дейтін есебіміздің жауап шығады. Бізде грамм бөлінген мольмен сұрап тұр. Минус 3 дәреже ол киломен қысқарып кететін болса, сонда грамм бөлінген моль қалады. Жауабымыз D. 32 грамм бөлінген моль шығады. Кило деген оның іші емес пе? Екеуі қысқарып кетеді де, оның минус 3 дәрежесі жоқ болып кетеді. Міне 14-ші есебіміз осылай шықты. 13-ші есебіміз кешіріңіз. 14-ке көштік. Екі нүктелік зарядтардың өзара әсерлесу күші 1 ньютон. Зарядтардың өзара әсерлесу күшін біз Кулон заңымен анықтайтын едік. F тең K көбейтілген модуль ішінде Q1, көбейтілген модуль ішінде Q2 бөлінген R квадрат. Еще мында эпсилон бар, ортан диэлектрлік өтімділігі. Оны жазуға да болады, жазбауға да болады. Но көбіне бізде формуланы қалай жазады? Соботы жобасында, басқа да жерлерде бізде K, Q1, Q2 модульдерін жазбайды. Бірден модулін аламыз деп есептейді. Бөлінген R квадрат деп жазады. Кей жерлерде эпсилон жазбайды. Негізі эпсилон бар, ол диэлектрик өтімділігі. Бар болатын болса, ауа үшін, вакуум үшін ол бірге тең, сол үшін жазбайды көбіне.
Басқа орталар үшін өзінің шамасы бар. Суда 81 деген сияқты, майда 7, шыныда тағы бір демен деген сияқты мәндер бар. Бұл Кулон заңы. Бізге не дейді? Екі зарядтың өзара әсерлесу күші 1 ньютон, яғни бастапқыда олар 1 ньютон болған. Егер де осы зарядтардың орналасу қашықтығын 2 есе кемітсек, орналасу қашықтығын 2 есе кеміті дегенді қалай жазамыз? Қалай жазайық? R2 тең болады R1 бөлінген 2-ге. Осы кезде әсерлесу күшіне не болады дейді? Біз ондай кезде нені табатын едік? Қатынасты табатын едік. Немесе стрелкамен шығаратын едік. Қатынасты табайық. F2 бөлінген F1 тең болады дейміз. K2 дегеніміз ол Q көбейтілген. K көбейтілген Q1 көбейтілген Q2 бөлінген R2 квадрат. Яғни ара қашықтық екінші жағдайдағының квадраты. Бөлінген K көбейтілген Q1 көбейтілген Q2 бөлінген R бірінші жағдайдың квадраты. Мұнан K, Q өзгереді деп айтқан жоқ. Олар қысқарады, K тұрақты, ал зарядтар өзгереді деп айтылған жоқ. Пропорция бойынша R1 квадрат үстінде, ал R2 квадрат астына түсіп кетеді. Міне. Немесе R1 квадрат жоғарыға шығып кетеді деп айтамын. Енді мәндерді ашамыз. R1 квадрат дегеніміз R1 квадрат, оны аша алмаймыз. Ал R2 квадрат дегеніміз ол R1 бөлу 2-нің квадраты, міне жоғарыда. Ал R1 бөлу 2-нің квадраты бізде R1 квадрат бөлінген 4-ті береді. Сонда R1 квадрат, R1 квадрат қысқарады, 4 пропорция бойынша жоғарға кетеді. Сонда 4-ке тең болады. F2 бөлінген F1 4-ке тең. Ал бізде F1 неше ньютонға тең еді? Ол бастапқыда 1 ньютонға тең еді ғой. F1-дің орнына 1-ді қойып, F2 бөлінген 1 ньютон тең болады. 4-ке десек, осынан F2-ні табатын болсақ, 1 ньютонды 4-ке көбейтетін болсам нешені береді? 4 ньютонды береді. Сонда екінші жағдайдағы күшіміз 4 ньютонға тең болады екен. Жауабымыз А нұсқасы. Немесе стрелкімен айтасақ болады. Бізде F кері пропорционал ара қашықтықтың квадратына. Ара қашықтық бізде кемейтін болса 2 есе, онда күш артады 4 есе. Себебі квадратымен 2 есе кемейді, 4 есе кемейді болады, күш 4 есе артады. Сонда 1 ньютонды 4 есе арттырсақ, 4 ньютон деген жауап шыға келеді. Осылай. Кеттік келесі 15-ші есеп. Массалары бірдей мұнай мен сынаптың көлемдерін салыстыр дейді. Жазып қойық. Масса мұнай тең болады масса сынап. Олардың көлемдерін салыстыр дейді. Көлемдерін салыстыру үшін не істейміз? Осы теңдікті қолданамыз. Бізге бірінші тығыздықтың формуласы керек. Ол формула арқылы біз массаны табамыз. Тығыздықтың формуласы ротен m бөлінген v, масса бөлінген көлем. Осы формада массаны табатын болсақ, масса тең болады ро көбейтілген v. Мұнайдың массасы десе, мұнайдың тығыздығы ро мұнай көбейтілген мұнайдың көлемі v мұнай. Масса сынаптыкі десе, мұнайдың тығыздығы, ой, сынаптың тығыздығы, то есть кешірім сұраймын, көбейтілген сынаптың көлемі. Енді сандарды орнына қоямыз. Мұнайдың тығыздығы бізде 800 көбейтілген V мұнай жақшада берілген және сынаптың тығыздығы 13600 көбейтілген V сынап. Осынан V мұнайды табайық. Пропорция бойынша V мұнай тең болады 13600 V сынап бөлінген 800-ге. Так, енді мұнан біз есептеу жүргізейік. 2,0 жоғардағы мен 2,0 төмендегі қысқарып шешсек, 136 бөлу 8 қалады. 136-ны 8-ге бөлетін болсақ, 17 F сынап шығады. Яғни, мұнайдың көлемі, сынаптың көлемін 17-ге көбейткенге тең. Әне, мұнайдың көлемі 17 есе артық. Д жауабы болады. Немесе, бұлай елестетсек болады көз алдымызға. Бізде мақта менен темірді салыстырсақ. 1 килограмм темір, 1 килограмм мақта. Қайсының көлемі үлкен болады? Әрине, мақтаның себебі үлкен көлемдегі мақта, ол кіші көлемдегі темірге тең болады, 1 килограммдары. Яғни, кімнің тығыздығы аз болса, соның көлемі артық деп шешуге болады осы жерден. Бізде мұнайдың тығыздығы аз, сол үшін мұнайдың көлемі артық болады 17 есе деп айтамыз. Келесі, 16-шы есеп. Қозғалтқышының пәкі 40%, кран көлемі 100 метр, қозғалтқышының көлемі қозғалтқышының пәкі 40% кран, жүйелер болу керек. Көлемі 100 метр куб мұнайды 6 метр биіктікке 8 минутта көтерген жағдайдағы қуатын табыңыз дейді.
Bunda есептерді шығарғанда бірден біз pack болса packтің формулалары арқылы шешілетінін білеміз. Pack тең болады. Әдетте мен айтам, мына формуланы қолданған дұрыс. A бөлінген энергия деген. Яғни жұмысты жасауға кететін энергия деп өзіміздің басымызда тұжырымдаймыз міне. Так, енді A дегеніміз жасалынатын жұмыс. Біз қозғалтқышымыз қандай жұмыс жасайды? Қозғалтқышымыз қандай жұмыс жасайды? Қозғалтқышымыз массасы m болатын жүкті еркін түсу үдеуін жеңе отырып h биіктікке көтереді. Яғни ауырлық күшін жеңетін жұмыс жасайды. A. А бұған қандай энергия кетеді? Қуаттың энергиясы кетеді. Қуаттың энергиясының формуласы, ой, қозғалтқыштың энергиясын кетеді. Қозғалтқыштың энергиясының формуласы қуат n, қуатты n деп белгілейміз, p деп белгілейміз, әркім арқылы қуат көбейтілген t. Яғни жұмысты бізге mgh деп айтуға болады. Ал энергияны бізде қуат көбейтілген t деп айтуға болады ғой. P деп жазып қойдым мында. N деп жазғандықтан барлық жерге n жазайық. N көбейтілген t. Міне. Осылай айтуға болады. Енді осы жерден еще көбейту 100% бар. Осы жерден біз қуатты табамыз. Қуатты табатын болсақ, ол пәк екі орын алмасады. Сонда бізде m көбейтілген g көбейтілген h көбейтілген 100% үстіне көбейтіледі. Бөлінген пәк көбейтілген уақыт. Бірақ бізде масса берілмеген. А біз мына жоғарғы есепте массаны табуды үйрендік. Массамыз ол тығыздық көбейтілген көлем екен. Міне, мында. Массаны табу үшін тығыздықты көлемге көбейту керек екенбіз. Ондай болса, бірден сойынан апарып қоя саламыз. Массаның орнына мына формуламызды тағы да өзгертсек болады. Массаның орнына тығыздық көбейтілген көлем көбейтілген g көбейтілген h көбейтілген 100% бөлінген пәк көбейтілген уақыт. Енді есептеу жүргізу керек. Есептеу жүргізу үшін мен, достар, былай жасаймын. Мына жерге сыймайды. Мен мына жердің бәрін өшіремін. Формуланы сендер қарап алдыңдар, қандай форма шыққан. И бірден мынаны тең деп есептей беремін. Қуат тең деймін. И есептеймін. Так, бізде тығыздық еді бірінші. Тығыздық 800-ге тең. Көбейтілген көлем еді. Көлем 100 метр кубқа тең. Көбейтілген g еді, ол 10-ға тең. Көбейтілген h еді, ол 6-ға тең. Көбейтілген 100% бар еді. Пайыз. Сосын пәк бізде 40% айтылған. Көбейтілген уақыт 8 минут. 8 минут секундқа айналдыратын болсақ 480 секунд. Осынан пайыздар қысқарады. Мұнан біз қысқартсақ болады. 800 бенен 40-ты. Ол бізге 20-ны береді. 20 менен 480-ді қысқартуға болады. Бұл бізге 14-ті береді. Мұнан тағы да нені қысқартуға болады? Ой, кешінде 14 деп, 24-ті береді. Мұнда 24 пен 6-ны қысқартуға болады. Мұнда бізде 4 қалады. Енді бізде осындай сандар қалды. 10 көбейту 10, 100 көбейту 100 бөлінген 4 қалды. 100 көбейту 100 көбейту 10 бөлінген 4 қалды. Яғни ол 10-ның қанша дәрежесі бізде? 10-ның 5 дәрежесі. Немесе 100 мың бөлінген 4 қалды. 100 мыңды 4-ке бөлсек 25 мың шығады. Немесе оны 25 киловатт деп жазуға болады. Есептеуін ұзақ кеттік сәл. Жауабымыз B нұсқасы болады 16 есепте. B нұсқасын белгілейміз 25 киловатт. Бұл есепті қайтадан артқа қарай айналдырып қарап көруге кеңес беремін. Анағы формуламыздың қалай шыққан жерлерін. Жалпы есеп оңай осайынан шығады. Келесі. 17. Ілінген жүктің салмағынан металл сым белгілі мөлшерде ұзарады. Сымды материалы бірдей, ал ұзындығы да диаметрі де одан 2 есе үлкен сыммен ауыстырса, абсолюттік ұзаруға не болады дейді. Абсолюттік ұзару деген не еді? Біз динамика тарауында салыстырмалы ұзару дейтін нәрсемен танысқан едік. Эпсилон формуласы дельта L бөлінген L. Немесе Гук заңы деп айтатын едік қой. F бөлінген Юнг модулі көбейтілген S аудан тең болады механикалық кернеу беріктілік шегі бөлінген Юнг модулі деп айтатын едік. Беріктілік шегі бөлінген Юнг модулі. Бұл бізде Гук заңы. Гук заңына сәйкес біз нені тап деп отыр? Бізге абсолют ұзаруда ол дельта L. Абсолют ұзару дегеніміз дельта L. Дельта L-ді табу үшін не істейміз? Дельта L-дің байланыстыратын мына екі формуланы теңестіреміз. Дельта L тең болады.
Osından proporsiya boyunca L'de F'ye jüberetin bolsa F kubitilgen L bölüngen ES deyitin formuma şahat. Mene, biz nenin formasını tavu aldık? Kazır biz delta L'den, yani absolüttük zarudun formasını tavu aldık. Енді есе артады, есе кемейді деген кезде не істейтін едік? Бірден қатынасын табатын едік. Мында жазып қоямыз. Дельта L2 бөлінген дельта L1. Е, біздің мәндеріміз жазып қояйық. Сымның материалы бірдей, яғни юнг модульдары өзгермейді. Және ұзындығы да диаметрі де екі есе үлкен дейді. L2 тең болады 2 L1-ге, D2 тең болады 2 D1-ге деп шартты жазып қоямыз. Яғни диаметріміз екі есе үлкен, ұзындығымыз екі есе үлкен. И формуламызды ашамыз. Ашып жазамыз. Мында F көбейтілген L 2 бөлінген E көбейтілген аудан 2. Себебі диаметр өзгерсе аудан да өзгереді. F бөлінген L 1 бөлінген E бөлінген S 1. Мынан F, F, E, E қысқарады. Себебі жүк түсірілетін салмағы өзгереді деп айтылмаған. Материал өзгереді деп айтылмаған. Материалдары бірдей, жүк сол баяғы. Proporsiya жасайтын болсақ, S1-іміз ең жоғарыға L2-ге кетеді. Сонда L2 көбейтілген S1 бөлінген L1 көбейтілген S2 дейтін форма шығады. Так, енді S-ті біз диаметр арқылы ашамыз. Диаметр ашқан кезде, ауданды ашқан кезде ол πd² бөлінген 4 дейтін формуламен ашылады. Сонда L2 дегеніміз ол 2 L1-ге тең ғой, бірден орнына қойық. L2-нің орнына 2 L1. Диаметр 1 дегеніміз ол πd² бөлінген 4. L1 дегеніміз L1, ал аудан 2 дегеніміз ол π диаметр 2 квадрат бөлінген 4. Осынан π, π, L1, L1, 4, 4 қысқарады. 2 D1 квадрат, 2 D1 квадрат бөлінген D2 квадрат қалады. D2 дегеніміз 2 D1-ге тең ғой. Сонда бізде 2 D1 квадрат. Ал D2 дегеніміз 2 D1-ге тең болғандықтан 2 D1-дің квадраты 4 D1 квадратты береді. D1 квадратты 1 квадрат қысқарады, 4 пен 2 қысқарып бізде 2-ден 1 қатынасын береді. Яғни delta L бөлу, delta L 2 бөлу delta L 1 ол 2-ден 1 қатынасына тен. Осы екеуін теңестіріп пропорция жасап delta L2-ні табатын болсақ, ол бізде delta L 1 бөлінген 2-ге тең. Яғни абсолют ұзару бұл мәнінен нені білдіреді? 2 есе кемейді деген мағынаны білдіреді. Яғни жауабымыз C болады 17-ші есебіміз. Міне достар. Осылай сәл күрделі есептелінеді бұл нәрсе. Немесе тура пропорция, кері пропорция деп шығаруға да болады. Жалпы Гук заңы арқылы шығады. Гук заңындағы дельта L-ның формуласын қорытып шығарып, соны қатынасын табу арқылы шығады. Мұнда диаметрі ұзындығы 2 есе артады деген нәрселерді жазуды ұмытпау керек. Кеттік 18-ші есеп. 18-ші есепті шығармастан бұрын мына артық 17-ші есебіміздің мына бөліктерін өшіріп тастайық. Бұл керек емес. Бұл есепте керек болса, паузаға басып, жоғарғы бөліктен қарап алсақ болады. Так, индукция векторы 40 милитесла. Индукция дегеніміз бізде B әріпімен белгіленеді. 40 милитесла дегеніміз 40 көбейту 10-ның минус 3 дәрежесі тесла. Магнит өрісі күш сызықтарына перпендикуляр, перпендикуляр деген синус 90 градусқа деген теңді білдіреді, деген мағынаны білдіреді. Синус 90 градусқа бірге тең. Орналастырылған көлденең қимасының ауданы 25 сантиметр квадрат, көлемі 800 сантиметр куб. Так, ауданы 25 сантиметр квадрат, көлемі 800 сантиметр куб. Болатын өткізгіштен 500 миллиампер ток өткенде, ток бар 500 миллиампер, ай 500 миллиамперге тең, магнит өрісі тарапына әсер ететін күш. Магнит өрісі тарапынан өткізгішке әсер ететін күш бізде ампер күші деп аталады. F ампер ол тең болады B I L синус альфа. Міне. Ампер күшін табу үшін индукция керек, ток күші керек, L керек және синус альфа керек. Бізде синус альфа бар. Ток күші бар, индукция бар, бірақ ұзындық жетіспейді. Ұзындыққа міне мына екеуі берілген. Аудан менен көлем берілген. Бізде көлемнің формуласы бар, ол аудан көбейтілген ұзындық. Осынан ұзындықты тауып алатын болсақ, ол көлем бөлінген аудан. Көлеміміз 800 см2. Куб, то есть 800
Санти деген 10 минус 2, минус 2-ні кубтайтын болсақ, 10 минус 6 дәрежесі болады, себебі куб дегенде 3-ке көбейтеміз. Бөлеміз оны 25, 25 дегеніміз санти 10 минус 2 дәрежесі, оны квадратта деген кезде минус 2-ні 2-ке көбейтеміз, минус 4. Так, 800-ді 25-ке бөлетін болсақ, 800-ді бөлсек 25-ке, ол шамамен нешені өруші еді? Так, 800 бөлінген 25. 32-ні береді. Минус 4 дәреже жоғарға плюс болып шыққан кезде минус 6 мен минус 4 азайтылады да оның минус 2 дәрежесі метр қалады. Міне енді орнына әкеп қойсақ болады. Бізде ұзындық бар, ампер күшін табуға болады. Индукциямыз 40 оның минус 3 дәрежесі. 40 көбейті оның минус 3. Көбейтеміз оны. Так, бізде 32. Ай бар ғой бізде. Ай дегеніміз 500 миллиампер. 500 көбейту 10 минус 3. L 32 10 минус 2. Көбейтілген синус альфа 1-ге тең, оны жазбай қойсақ та болады. Енді көбейтеміз. 40-ты бірінші көбейтеміз 500-ге. 500-ге. Сосын оны көбейтеміз 32-ге. Ол 640 мыңды береді екен. Бұл жауапты мен мына жерге жазайын. Міне. 640 мыңды береді. И көбейту 10-ның минус 6, минус 3, минус 3, минус 2, ол бізге 10-ның минус 8 дәрежесін береді. 10-ның минус 8 дәрежесін. Ньютон. Өтірді 8 рет жылжытамыз. Немесе, пока қай жерге дейін барасыз, ол жерге дейін жылжытып көрейік. Мынау минус 7 дәреже болады. 1 0-ын кесіп тастасам, 2 0 кесіп тастасам, минус 6, минус 5, минус 4. Мында 6,14 болса, минус 3 екен. Сонда 6,14 көбейту 10-ның минус 3 дәрежесі ньютонды береді. Ол дегеніміз милли дегенді білдіреді, минус 3. Жауап сонда А нұсқасы болады, 18А. 6,14 милли ньютон. 18-ші есебіміз А болады. Мұнда көлемді табу жолы осылай. Аудан көбейту ұзындық. И орнына апарып шыққан сандарды қойып есептеп шығу керек болды. Сендер асықпай өздерінің есептеу жолдарын кері қарап көрсеңдер болады. Кеттік. 19-шы есеп. Денені ойыс айнаның оптикалық центріне орналастырылса, дененің кескіні қандай болады дейді. Ойыс айнаның оптикалық центрі деген не? Ойыс айна дегеніміз бізде былайынан тұрады міне. Бұның ортасына өтетін бас оптикалық ось болады. Мен бірінші наоборот бас оптикалық осьті сызылайын. Түзу қылып. Осыған ойыс айнаны сызайын. Міне ойыс айнамыз. Мына жағы оның, яғни, ешнәрсе көрсетпейді, тек ішкі бөлігінен ғана біз көре аламыз. Біздің дене оптикалық центрде орналастырылса дейді. Оптикалық центр дегеніміз, мына айнаны созатын болсақ, мынандай бір шеңбер шығады ғой. Осы шеңбердің центрін айтады. Ал шеңбердің центрі біз білеміз, шеңбердің центрі ол неге тең болатын еді? 2 еселенген фокусқа тең болатын еді. Сонда бізден нені сұрап отыр бұл есеп? Денені екі фокус дейтін аралыққа орналастыратын болсақ. Так, мен байқамай оптикалық осьті өшіріп жүрдім. Міне. Денені 2F, яғни 2 фокус аралығына орналастыратын болсақ, онда оның кескіні қандай болады дейді. Біз білеміз, дене 2 фокуста орналастырылса, оның кескіні өзіне тең болады. Яғни, өзгермеген болады. Кескінің өзгермейді. Өзгермейді размері. Өлшемі өзгермейді. Так, төңкерілген болады. Төңкерілген. Біз бұны жаттағанбыз оптика тарауында. Төңкерілген. Және кескіні кері жағынан шығады, шын болады. Шын төңкерілген, өзгермеген болады. Онда жауап бізде D жауабы. Шын төңкерілмеген, өзгермеген. Сол үшін біз D нұсқасын белгілейміз. Оптикалық центрі деген 2F дейтін нүкте, яғни радиусына тең нүкте. Ал радиус деген 2F. 2F-та дененің біз шарттан жаттағанбыз, қандай болатын кескіндері өзгермейді, төңкерілген шын дейтін болатын еді. Міне, осылай D нұсқасын белгілейміз. Келесі, 20-шы есеп. 20-шы есеп бұл сәл кішірейту керек екен, сыймайды екен. Так, міне, осылай жасасақ, сурет есеп бізге жеткілікті. Берілген суретке сәйкес, егер жылу алмасу кезінде энергия шығыны болмаса, жездің суға батырылғанға дейінгі температурасын табыңыз дейді. Бұл есеп жылу балансының есебі, яғни Q алған тең болады Q берген дейтін заңдылықпен термодинамикада шығатын есеп. Q алған Q берген қалай ашылады? Алатын дене салқын дене,
Сосын алатын дененің жылуын ашамыз. Негізі жылу мөлшерінің формуласы SM дельта Т ғой. Осы заңға сәйкес ашамыз. Алатын дене салқын дене. Сол үшін С салқын дене. Көбейтілген масса салқын. Көбейтілген жақшаның ішін дельта Т-ны ашқан кезде біз дельта Т-ны былай ашамыз. Салқын дене алатын болғандықтан, яғни жылу балансының температурасынан, яғни орнығатын температурадан, ыстық денеге салқын денені құйған кезде белгілі бір температура орнайды ғой, сол орнығатын температурадан салқынның температурасын азайтамыз. И тең болады дейміз, С ыстық дененікі, сыйымдылық ыстық дененікі, масса ыстық дененікі, және ол ыстық болғандықтан осының температурасынан орнығатын немесе жылу балансының температурасын азайтамыз. Міне осы теңдеуді бізге жаттап жүру керек. Так, мен қазір бір минут WhatsApp-ты өшіре салайын. Кеттік. Міне, мына формуланы бізге жаттап жүру керек. Бұл формулаға есеп әр жыл сайын міндетті түрде бір есеп, міндетті түрде бұл формулаға келеді. Сол үшін бұл формуланы жаттап жүру керекпіз. Кеттік. Енді бізде салқын дене деген кім, ыстық дене деген кім, сол туралы сөйлесе алайық. Бізде бастапқыда ыдыстың ішінде су болған, кейін оған жезді салған кезде судың температурасы көтеріліп кеткен міне. Бірінші жағдайдағы градусник пен екінші жағдайдағы термометр. Бірінші жағдайдағы термометр мен екінші жағдайдағы термометр салыстырсақ, бастапқыда су болған кезде судың температурасын көрсетіп тұр. Бірінші градусник. Судың температурасын есептеп алайық. Міне. Мына деңгей бізде 0 Цельсий. Мына деңгей бізде 5. Мына деңгей бізде 10. 0, 5, 10. Арасы тең. 5 пенен 10-ның қақ ортасынан сәл жоғары тұр. Міне біздің термометріміздің көрсетуі. 5 пен 10-ның ортасында қандай сан болады? Дәл 5 саны мен 10 санның ортасында бізге 7,5 саны болады. Ал мынау 7,5-тен сәл жоғары, сол үшін біз Т салқынның, яғни судың салқын кездегі температурасы 8 Цельсий деп айтсақ болады. Жуықтап алған кезде. Осылай анықтап аламыз. Кейін ол судың ішіне жезді салған кезде екеуінің қосылған кезіндегі температурасы міне мында тұр. Бұл бізде Т жездікі болмайды. Мына таблицадан қарап, ой жездікі 25-тен жоғары екен, 27 шығар деп белгілей салмаймыз. Біз жездің температурасы пока что салғанға дейін одан жоғары болған, кейін салған кезде сумен араласып оның температурасы жездікі сәл түскен, судікі жоғары көтерілген. Міне. Осы жерден тоже табайық. Мына жер деңгей бізде 25 деп аталады, мына жер 30. 25 пенен 30-дың қақ ортасында 27 де жарым саны бар. 27 де 5. Ал бізге 25-тен сәл жоғары болғандықтан біз бұны 26 деп айтсақ болады. Сонда бізде тетта 26-ға тең. Мында жазып қояйық. Тетта, яғни орныққан температура 26 Цельсияға тең екен. Болды. Енді басқа шамалардың бәрі бар. Орындарына қоямыз. С салқын дененің жылу сыйымдылығы. Бізде салқын дене су, сол үшін судың жылу сыйымдылығын қоямыз. 4200. Салқын дененің массасы, салқын дене су, судың массасы суретте 300 грамм деп көрсетіліп тұр. 0,13 деп жаза саламыз біз оны. 0,13 килограмм. Тетта бізде 26, салқын кездегі судың температурасы 8 Цельсий. Тең болады дейміз. Ыстық дене бізде жез, жездің жылу сыйымдылығы жоғарыда жақшада 400 деп жазылып тұр. Жездің массасы міне мында суретте 900 грамм, ол 0,09. Жездің температурасын білмейміз ыстық кезіндегі. Азайтамыз одан тетта, тетта бізде 26 деп алдық. Енді қысқаратын шамаларды қысқартамыз. Мынан 2,0, мынан 2,0 қысқартуға болады. Мында 4-ті 2-ге бөлсек 2, 42-ні 2-ге бөлсек 21 дейтін сан шығады. 0,13 пен 0,19-ды 0,13-ке бөліп жіберетін болсақ, мында 1, ал мында 3 қалады. 3 пен 21-ді қысқартуға болады, мында 7 қалады. Так, жақшаның ішінде бізде 26-тан 8-ді азайтатын болсақ, жақшаның ішінен бізде 18 шығады. Жақшаның ішінен 18. Ал 18 бен 2-ні қысқартуға болады, да 9 болады. Сонда бізде теңдіктің сол жағында 7 көбейту 9 саны қалды. 7-ге 9-ды көбейтетін болсақ бізде 63. Жақшаның теңдіктің екінші жағында бізде Т ыстық азайту 26 дейтін сандар қалды. Бәрін қысқарып жүрді. Минус 26 теңдіктің келесі бетіне плюс 26 болып өтеді. Сонда 89 Цельсий шығады жуықтап. Яғни жездің ыстық кездегі температурасы 98 Цельсий болған жуықтап. Енді жуықтап шыққандықтан жауаптың бәрі жуықтап деп тұру керек. Жауапқа қарайық. 89 дейтін жауап бар ма? Иә, бар. Ц нұсқасы бар екен. Дәл шықты бізде. Ц нұсқасы
Бұл ады деп есебіміздің шартын белгілейміз. Міне достар, қалай шығару жолын, мына суретпен қалай жұмыс жасау керек екенін дұрыстап қарау керек. Яғни ыстық кездегі температурасы қандай, салқын кездегі температурасы қандай, бірінші термометр нені білдіреді, екінші термометр нені білдіреді деген нәрсені дұрыстап қарау керек. Себебі олар маңызды рөл атқарады бұл суреттер. Себебі мұндай суреттер соңғы ұбытларда көбейіп жатыр. Яғни мүмкін жаздағы ұбытыда суреттер көп болуы мүмкін. Так что суреттен жұмыс жасап үйрену керек. Если что, бұл суреттерге қатысты есептерді жинақтап, сондай бір видео түсірсек те болады. Кеттік 21-ші есеп. Қатаңдығы 4 онның 4 дәрежесі ньютон бөлінген метр серппе серпімділік күшінің әсеріне неке сантиметрге ұзарды серппенің потенциалдық энергиясы. Біз серппенің потенциалдық энергиясының формасын білеміз. Ол деформацияланған дененің потенциалдық энергиясы деп аталады. K көбейтілген x квадрат бөлінген 2 дейтін формуламен анықталады. X дегеніміз созылу сығылу, K дегеніміз қатаңдық. Созылу сығылудың квадратына қатаңдықты көбейтіп 2-ге бөлетін болсақ, біз энергияны аламыз. Бірақ бізде екі нәрсе де бар ма? Иә, бізде бар екен. Қатаңдық та бар, созылу да бар. Бәрін орнына қоямыз. K бізде 4 оның 4 дәрежесі. X бізде ол 2 сантиметр. 2 сантиметр дегеніміз 2 көбейту 10-ның минус 2 дәрежесі метр. И оны квадраттау керек. Бөлеміз осының бәрін 2-ге. Так, жоғарда бізде 4 пен 2-ні қысқарт жерсек болады. Мұнда 2 қалады. Сонда 2 көбейту 10-ның 4 дәрежесі көбейтілген. Ал 2 10-ның минус 2 дәрежесінің квадраты 4 көбейту 10-ның минус 4 дәрежесі. Квадратты 2 өнеде квадраттаймыз. 2-нің квадраты 2 болады, ал минус 2 дәрежені квадраттаған кезде олар бір-біріне көбейтіледі. Сонда минус 4 дәреже мен плюс 4 дәреже қысқарып 8-ді 2-ге көбейтетін болсақ, 4-ді 2-ге көбейтетін болсақ 8 джоуль шығады. Себебіміздің жауабы бірден D нұсқасын белгілеп аламыз. Енді басқа нұсқалар бар ма тексереміз. Кило дегеніміз А нұсқасынан бастайық. Оның 3 дәрежесі, яғни 1000. Ал 0,1-нан 8 санын 1000-ға көбейтетін болсақ 8 дейтін жауап шығады. А жауабы дұрыс. Б жауабы сәйкес келмейді. С жауабы сәйкес келмейді. Е жауабы келмейді. Ф жауабы келмейді. Ж жауабы келмейді. А жауабы дұрыс емес. Сонда жауабымыз тек қана екеу. 21-ші есепте А және Д жауаптары болады. Келесі 22-ші есепке көшсек болады. Кеттік 22-ші есепке көшейік. 22-ші есеп. Массасы 44 грамм көмір қышқыл газының құрамындағы молекулалар саны бүгіндікке осы есеп осыған ұқсас екі есеп келді. Оған зат мөлшерінің формуласын қолданамыз деп келістік. N бөлінген N Авогадро немесе масса бөлінген молярлық масса дейтін екі формуласы бар. Соның екеуін теңестіреміз де бізге молекулалар санын тап дейді N-ді табамыз. Так, N-нің формуласын шығаратын болсақ, N Авогадро көбейтілген масса бөлінген малярлық масса. N Авогадро бізде 6,2 деп жазылыпты бұл жолы. Оның 23 дәрежесі. Массасы 44 грамм. Граммды килограммға айналдыруымыз керек. 44 көбейту 10-ның минус 3 дәрежесі килограмм болады бұл. Міне 44 граммды біз килограммға айналдырдық. 44 көбейту 10-ның минус 3 дәрежесі килограмм. Так, сосын малярлық масса. Көмір қышқыл газыныңкі тоже 44 10 минус 3 дәрежесі деп беріліпті бәрі халықаралық бөліктер жүйесінде. Онда бұлар бір-бірімен нестеп кетеді, қысқарып кетеді. Сонда 6,2 оның 23 дәрежесі қалады. Жуықтап алғанда 6 көбейту 10-ның 23 дәрежесі деп айтуға болады. Бұндай жауап мен е жауабын көріптірмін. Басқа жауап бар ма? Басқа жауап жоқ. Басқа д жауабы мүмкін, бірақ ол 26 дәреже деп тұр, ал бізде 23 дәреже. Міне осылай оңай шықты 22-ші есебіміз. 23. Өткізгіш контурды қиып өтетін магнит ағыны 5 миллисекундта, яғни бұл уақыт. 4 милливеберден фибр магнит ағыны, 3 милливеберге дейін фи 2, магнит ағыны 2. Өзгергенде пайда болатын индукциялы ЭКХ. Айнымалы ток тарауында біз электромагниттік индукция заңы немесе Фарадей заңын өткенбіз. Формуласы электр қозғалушы күшін табатын дельта фи бөлінген дельта т деген формуламен анықталатын еді. Міне, электр қозғалушы күшінің формуласы. Дельта фи деген ол фибр азайту фи 2. Сонда біз бірден орнына қоятын болсақ, фибр бізде 4 милливебер, 4 көбейту 10-ның минус 3. Азайтамыз одан 3 милливебер, 3 көбейту 10-ның минус 3.
Бөлеміз осы нәрсенің бәрін уақытқа. О уақыт бізде 5 миллисекунд. 5 көбейту 10 минус 3 дәреже секунд. 4 милливебрден 3 милливебрді азайтсақ 1 милливебр, яғни 1 10 минус 3 дәрежесі. Оны бөлеміз 5 көбейту 10 минус 3 дәрежесіне. Минус 3 дәреже 5-тің жанындағы жоғарға плюс болып шығады да, мына екеуі қысқарады. 1-ді 5-ке бөлетін болсақ 0,2 вольтты береді. Сонда электр қозғаушы күші 0,2 вольт. Мұндан біз көріп тұрмыз A жауабын болады. Себебі милли деген 10 минус 3 дәреже сол. Бүтірді мына жерден 3 рет жылыстатын болсақ 1 милли, минус 2, минус 1 және 0. 0,2 милливебр дейді. Милли, ой, 0,2 вебер жауабы шыға алады A жауабынан. Значит, A жауабын белгілейміз. B болмайды. C жауабы болады. Онсыз да 0,2 вебер. Қалған жауаптар келмейді. Сонда 2 жауап. A және C жауаптары. Кеттік. Келесі 24-ші есеп. Кернеулігі 3 10-ның 5 дәрежесі ньютон бөлінген кулон. Кернеулік бізде E әріпімен белгіленеді. Векторлық шама. Бір текті электр өрісінде тепе-теңдік күйде болатын. Тепе-теңдік күйде бір текті электр өрісінде. Интересно. Массасы 9, массасы 10-ның минус 9 дәрежесі грамм. Бұны килограммға айналдырып қойық. Оның грамм деген минус 3 қо. Сонда минус 12 дәрежесі килограмм болады. Зарядталған. Зарядталған. Мырыш тозаңының заряды және электр өрісі тарапынан тозаңға әсер ететін күш. Так, зарядты сұрайды және күшті сұрайды. Бірінші, бір текті электр өрісі деген не? Соны сауалайық. Бір текті электр өрісі дегеніміз екі пластина арасында пайда болатын өрісті айтады. Мынау электр өрісінің кернеулігі, осындай кернеулік бағытталады, бұны бір текті өріс деп атайды. Так, шаң тозаңы дегенде мен бір қызыл суретпен салып көрсетейін. Міне, мынау шаң тозаңы тепе-теңдік күйде болады деген сөз, яғни ол жоғарыда төменде жылжымайды. Неге? Себебі ол зарядталған. Ал зарядталған бөлшекке бір текті өрісте бізде не әсер етеді? Күш әсер етеді. Яғни ол кернеулік күші, кернеулік күші жоғары бағыттады. Мен оны жасыл суретпен көрсетіп қойдым. Міне, кернеулік күші жоғары бағыттады. Ал біз білеміз, әрқашан дененің төмен қарай тартатын ауырлық күші болады. Яғни дене тепе-теңдікте тұрса, біздің кернеулік күші менен ауырлық күші бір-бірін не істеп тұр? Теңестіріп тұр. Міне. Так, кернеулік күшін қайдан табамыз? Кернеуліктің формуласынан. Кернеуліктің формуласы бізде өлшем бірлігіне қарасақ, ньютон бөлінген кулон. Ньютон бөлінген кулон деген ол күш бөлінген заряд дегенді білдіреді. Осынан күшті табамыз. Кернеуліктің формуласы міне. Осынан күшті тапсақ, ол E көбейтілген Q. Сонда біз кернеулік күшінің орнына кернеулік көбейтілген заряд. Ауырлық күші дегеніміз ол mg білеміз, m көбейтілген g. Осыдан зарядты табуға болады. Зарядты тапсақ, кейін күшті де табуға болады. Немесе mg-ді тапқан кезде біз оны күш деп айта салуға болады. Себебі f тең mg-ға ғой. Ал f тең f ауырлық, ол тең f кернеулікке. Так что ауырлықты тапсақ, кернеулікті таптық дегенде сөз болады. Так, бірінші зарядты табуға, зарядтың формуласын шығаратын болсақ, q тең болады mg-ді бөлу керекпіз E-ге, кернеулікке. M бізде 10-ның минус 12 дәрежесі, 10 килограммға айналдырдық. G дегеніміз 10-ға тең. Кернеулік бізде 3 10-ның 5 дәрежесі, 3 көбейту 10-ның 5 дәрежесі. Так, 3-ті 10-ды, міне, мына 10-ды 3-ке бөлетін болсақ, жуықтап 3,10-нан 3 санын береді. Ал плюс 5 дәреже жоғарғы минус 5 дәреже болады да, 10-ның минус 17 дәрежесін береді жалпы. Кулон. Сонда 3,13, оның минус 17 дәрежесі кулонды береді. Ал енді біз ауырлық күшін тапсақ, кернеулік күшін тапқан боламыз. Ауырлық күші бізде 10-ның минус 12 дәрежесі, көбейтілген G 10-ға тен. Сонда 10 деген 10-ның 1 дәрежесі ғой. Сонда 10-ның минус 11 дәрежесі ньютонды береді екен, кернеулік күші. Немесе E-ні Q-ға да көбейтіп көруге болады. E-ні Q-ға көбейтсек те бәрібір осы нәрсе шығады. Сонда бұндай жауаптар бізде қай жауаптар? Міне, E жауабы болады ма дұрыс жауапқа? 3,13, 10 минус 17 дәрежесі және 1, 10 минус 11 дәрежесі. Дұрыс, E жауабы болады. F жауабы келе ма? F жауабы келмейді, бұл 16 дәреже. G жауабы келеді ме? Так, үтірді бір рет солға қарай жылжысақ, дәреже артады. Минус 17-ден минус 16 дәрежеге дейін артады. Себебі 17 деген азырақ 16-ға қарағанда. Так, заряд дұрыс. Кернеулік ше? Кернеулік 1, 10, минус 11. Дұрыс. G жауабында жатқызуға болады. Басқа қай жауапты жатқызуға болады? H болмайды. D көреміз қазір. C болмайды. B болмайды. A болмайды. D жауабын тексеріп көрейік. 0,33, 10 минус 16 дәрежесі кулон. Бұл болады дедік G жауабында да.
Ал бірақ оның күші 4 10 минус 4 дәрежесі бұл болмайды. Сонда екі жауап 24-те E және G жауаптары болады екен. Жақсы, келесі 25-ші есеп. Когерентті жарық сәулелері қосылғанда интерференцияның максимумы байқалатын фаза айырымы. Фаза айырымын сұрап жатыр. Фаза айырымын формуласын жазып қояйық. 2π тұбырасында, ой, тұбырасында деп, 2π delta L бөлінген лямбада. Бұл бізде фаза айырымының формуласы. Енді бізге максимум байқалатын фаза айырымын тап дейді. Бұны қалай жасаймыз? Бізде максимум шартының формуласы бар. K тен delta L бөлінген лямбада. Яғни delta L бөлу лямбада деген жерге біз K'ны қоя аламыз. И K бізде бүтін сан шықса максимум, бөлшек сан шықса минимум байқалады деп айтатын едік қой. Бізге максимум байқалатын тап деп тұр, яғни бүтін сандар шығатын мәнді табу керекпіз. Яғни мына жерде мен қызылмен көрсетемін. Мына екеуінің орнына бізге нені қоюға болады? K'ны қоюға болады. Сонда біздің формуламыз былай өзгереді. Delta phi тең болады 2 pi көбейтілген K. Енді осы формуладан K'ны табатын болсақ, K тең болады delta phi бөлінген 2 pi. Бізде максимум байқалатын фазаны сұрап жатыр. Яғни delta phi-дің орнына қандай мына жауаптардың біреуін қойған кезде бүтін сандар шығады. Мысалға 7 pi-ді қойып қарайтын болсам, бірінші жауап 7 pi-ді 2 pi-ға бөлетін болсам, бұл 3,5 шығады. Ал 3,5'те бізде минимум байқалады. Ал бүтін сан байқалу үшін, бүтін сан болу үшін бізге мысалға D жауабын алып көруге болады міне. D жауабын. Яғни K тең болады. Delta phi-дің орнына 2 pi-ді қоямын. 2 pi-ді формуладағы 2 pi-ға бөлетін болсам, бұлар бізге 1-ді береді, ал 1-де максимум байқалады. Яғни 1, 2, 3, 4, 5 дейтін сандар шығатын болса, ол максимум. Ал 1,5, 2,5, 3,5 дейтін сандар шығатын болса минимум. Сонда бізге D жауабын және F жауабын да алуға болады. Себебі 6 pi-ді 2 pi-ға бөлсем 3 дейтін бүтін сан шығады, ал қалғандарын бәрін бөлгенде бөлшек сандар шығады. Сонда барлығы минимум, тек D менен F қана максимумды береді. Міне осылай. Мындағы екі формуланы жазып жаттап жүруге кеңес беремін. 26-шы есеп. Серіппеге ілінген жүк 1 минутта 30 тербеліс жасайды. Егер серіппенің қатаңдығы 10 ньютон бөлінген метр болса, жүктің массасын табыңыз. Пи квадратты жуықтап 10 деп алыңыз дейді. Так, серіппелі маятниктің формуласымен шығару керек есеп. Себебі жүктің массасы сол формулада бар, қатаңдық сол формулада бар. М бөлінген К. M'ді табу үшін бізге K қажет екен, 2 pi дейтін санды білу қажет екен, және периодты білу қажет. Периодты білмейміз, 2 pi-ді білеміз, және біз K-ны білеміз, қатаңдықты білеміз. Бұлар берілген. Бірақ периодты табу үшін уақыт пенен тербеліс саны берілген. Периодтың тағы да бір формуласы бар. Уақыт бөлінген тербеліс саны дейтін. Яғни мына екі формуланы бір-бірінен естесек болады, теңестірсек болады. Аламыз. 2 pi түбір астында массасы белгісіз, k белгілі, k бізде 10 ньютон бөлінген метрге тең. Тең болады дейміз. Уақыт бізде 1 минут, 1 минут дегеніміз 60 секунд. Бөлеміз оны 30 тербеліс санына. Сонда бұл екеуі қысқарады да 2-ні береді. Енді біз түбірден құтылу үшін барлығын квадраттауымыз керек. 2 pi-ді квадраттасақ 4 pi квадрат болады. Түбір кетеді да масса бөлінген 10 қалады. Тең болады. 2 мына жақтағы 2 санды квадраттау керек, себебі 4 болады. Енді пропорция бойынша 10 саны 4-ке көбейтіледі. Сонда масса тең болады 4 көбейтілген 10. Ал оны 4 pi квадрат бөледі. 4 көбейтілген 10 бөлінген 4 pi квадрат. Ал pi квадратты жуықтап шартта 10 деп алыңыз деді ғой. Значит, мынаның бәрі қысқарып кетеді де, массамыз не қалады? 1 килограмм шығады екен. Бұндай жауаптар бізде H жауабы 1 килограмм. 1 килограмм дегеніміз ол неше грамм болады? 1000 грамм болады. Сондықтан A және H жауаптарын белгілеуге болады. Міне. Кеттік. Келесі 27-ші есеп. 27-ші есеп бізде ұзындығы 5 метр, көлденең қимасының ауданы 4 сантиметр квадрат жіпке салмағы 20 кН жүк ілсе жіптің абсолют деформациясы дейді. Юнг модулі берілген. Абсолют деформация мана Гук заңын жазған кезде жаздық. Оның формуласы delta L тең болады. F көбейтілген L бөлінген E көбейтілген S дейтін формуламен анықталады дедік. Міне, осы формуланы жазып жатта алсақ та болады тек өзің ғана.
Бұл абсолют деформацияның формуласы. Бүкіл мәндер бар, орнына қою керек, бірақ C жүйесінде емес. Оларды C жүйесіне айналдырып қоямыз. Так, күш. Күш бізде 20 кН. 20 кН дегеніміз 20 көбейту 10-ның 3 дәрежесі. Ұзындық. Ұзындық бізде 5 метр. 5 метрді 5 метр деп қоямыз. Юнг модулі. Қараймыз, міне, мында юнг модулі бізге берілген. Ол 2 10-ның 4 дәрежесі. 2 10-ның 4 дәрежесі. Көбейтілген. Ньютон бөлінген миллиметр квадрат дейтін өлшем бірлікпен берілген. Милли дегеніміз оның неше дәрежесі еді? Минус 3 дәрежесі ғой. Сонда біз бұны былай жазамыз. 2 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі ньютон бөлінген милли 10-ның минус 3 дәрежесі минус 3 дәрежесін квадратта деген 2-ге көбейтеміз минус 6 дәрежесі метр квадратқа айналады. Міне. Енді минус 6 дәреже жоғары шыққанда плюс 6 болады да Sonda bizim Young modülümüz 2 köbütü 10'nın 10 derecesi Newton bölüngen oy, Newton bölüngen metre kvadrat deyken ölçen birlikte iyi boladı. Mine, osın şağa ten eken. Young modülün oranına koyamız 2 köbütü 10'nın 10 derecesi. Köbütülgen audan, audan 4 cm kvadrat ol degemiz 4 köbütü cm degen 10'nın minus 2, minus 2'nin kvadratta degen gez 2 köbütsek 10'nın minus 4 derecesi boladı. Қысқаратын сандарды қысқартамыз бір-бірімен. Олар мысалға 20 мен 2 10-ды береді. Так. 5-ті 10-ға көбейтсек 50, 50-ді 4-ке бөлетін болсақ 12,5. Так, дәрежеге жұмыс жасайық. Енді минус 4 дәреже, минус плюс 10 дәрежемен қосылады да минус 6, плюс 6, плюс 6 жоғары шыққанда минус 6. 3 дәрежеден минус 6 дәреже қосылатын болса, 10-ның минус 3 дәрежесі. Метрді береді. 12 бүтін милли де 3 дәреже дегеніміз милли ғой. Сонда 12,5 миллиметр деген жауапты айтуға болады. Онда жауап бар ма бізде? Так, бізде мына жауаптар ешқайсы келмейді. Так, бір өтір солға қарай жылжытатын болсақ, дәрежеміз артады. Сонда 1,25 минус 2 дәреже артық па, минус 3 дәреже артық па деген кезде минус 2 дәреже артық дейміз да. Метр дейміз. Ал минус 2 дәреже санти дегенді білдіреді. Сондықтан С және А жауаптарын белгілеуге болады. Міне. 27-ші есепте. Осылай шықты есебіміз. Мында айналдыру өлшем бірлікті деген нәрсені жақсылап қарауды үйрен деп жатыр. 27-ші есеп ортада осындай есеп келіп қалады деп ескерту жасап жатыр. Яғни осы нәрсені түсінбейтін болсақ, бұған қатысты видео жасауға болады. Есі шықты комментарияға жазып кетсек болады. Ағай, қалай өлшем бірліктерді айналдырамыз? Не істеуге болады, ондай өлшем бірліктерді қалай айналдыруды дегендей сұрақтар болса, комментарияға жазамыз. 28-ші есеп. Екі катушканың индуктивтіліктерінің қатынасы L1 тең 2 L2, ал олардың магнит өрісі энергияларының қатынасы энергия 1 тең 2 энергия 2 болу үшін бірінші катушканың ток күші мен екінші катушканың ток күшін салыстыр дейді. Яғни былай жасасақ болады қыздар жігіттер бұл есепті. Бізде шарт беріліп тұр ғой. Энергия 1 тең 2 энергия 2 деп беріліп тұр ғой. Осыны ашсақ болады. Бізде катушканың энергиясының формасы қандай еді? Ол L көбейтілген I квадрат бөлінген 2. Яғни бұны энергия 1 десек, L1 I1 дейміз. Осылай энергия 2 үшін жазатын болсақ, L2 I2 квадрат бөлінген 2 деп жазсақ болады. И орындарына апарып қоямыз. Міне, мынау заңға айтылған шартқа әкеліп қоямыз. Энергия 1 дегеніміз ол L1 көбейтілген I1 квадрат бөлінген 2. Тең болады дейміз. Мына теңдікте біздің 4 тік төртбұрыштың ішінде 2 дейтін сан тұр ғой. 2 көбейтілген энергия 2 дегеніміз L2 2 I1 квадрат. L2 ой, то есть I1 квадрат, I2 квадрат дейсім сөйне айтып кеттім. Бөлінген 2. Мына 2 мен 2-ні қысқартып жіберсек болады екі жақтан. Ал L1 дегеніміз ол 2 L2-ге тең. Мындағы L1-дің орнына 2 L2 қоямыз. 2 L2 көбейтілген I1 квадрат тең болады 2 L2 I2 квадрат. Осынан 2 L2 мен 2 L2 екі жақтан қысқарады. Сонда I1 квадрат I2 квадратқа тең. Ондай болса I1 де тең I2-ге деп айтуға болады. Яғни ешқандай өзгеріс болмайды ток күшінде. Ток күші бірдей болып қалады деп С жауабын белгілейміз. Міне. Осылай есебіміз шығады. Енді басқа да жолдар бар. Қатынас табу, анау мынау деген. Орнына қою, осылай жасай берсек болады. Кеттік 29-ші есеп. Идеал газды тұрақты қысымда қыздырып,
температурасын 150 Kelvin'den 60 Kelvin'ге дейін жеткізгенде, яғни T1 150 Kelvin болған, кейін температура 2 600 Kelvin болып кеткен. Көлемі 3.3 метр кубқа артқан. Яғни бұл V1 емес, V2 емес, бұл V2, V1 плюс 3 10'nun 3 der minus 3 derecesi metre kubka artkan yani arttı dediğin gibi kosat net hani yani bizden neyin sorayda gazın bastapkı kolemin sorayda bu bir tabımız değil proses bizde kanday tıraktı kısımda deyip dur yani izobaral proses p konstanta proses izobara prosesin forması kanday da v1 bölüngen t1 teng boğada v2 bölüngen t2 deyip şoğuşaydı. V1 дегеніміз неге тең? V1 V1-ге тең, білмейміз, бізге осыны тап деп тұр. T1 дегеніміз неге тең еді? Ол 150-ге тең еді. Тең болады дейміз. V2 бізде орнына V1 плюс 3.10 минус 3 дәрежесі метр кубты қоямыз. Себебі V1 V2 соған тең. 3 көбейту 10 минус 3 дәрежесі метр куб. И бұны бөлеміз T2-ге, T2 деген 600-ге тең. Осынан 150 мен 600 қысқартсақ болады. Мында 4 қалады. Пропорция бойынша 4 кімге көбейтіледі? V1-ге көбейтіледі. Sonda 4 V1 teng bo'ladi. V1 qo'shilgan 3 ko'paytu 10ning minus 3 derecesi metr kub. V1-ni tengtikning kelasi betiga yuboramiz, ol azaytu bo'lib o'tadi. Sonda 4 V1-dan 1 V1-ni azaytsam, 3 V1 teng bo'ladi 3 ko'paytu 10ning minus 3 derecesi. 3-lerni qisqartib yuboratgan bo'lsak, V1 teng bo'ladi bizga nechaga? 1 ko'paytu 10ning minus 3 derecesi metr kubga teng bo'ladi. 1 көбейту 10 минус 3 дәрежесі метр куб. Бар ма осында жауаптар? Міне B жауабы болады. Себебі үтірді солға қарай 1 рет, 2 рет, 3 рет жылжысақ минус 3 дәрежені, оңға қарай жылжысақ минус 3 дәрежені береді. A жауабы болады ма? Болады, санти деген 10 минус 2 ғой. А жоқ, A жауабы келмейді негізі. A жауап келмейді. Санти 10 минус 2, минус 2-ні 3-ке бөлсек минус 6 болып кетеді. B келмейді. F жауабы бола ма? Болады, себебі 10-ның минус 3 дәрежесі деген ол литрді білдіреді. Сонда бұл 1 литр. 1 10-ның минус 3 дәрежесі метр куб, ол 1 литрға тең. Сонда бізде F жауабы болады. Және 1 10-ның минус 3 дәрежесі дейтін H жауабы да тұр екен. Міне, сонда BFH дейтін жауап болады. Міне, тағы да бұл есеп жалпы шығару жолы қатты қиын емес. Тек өлшем бірлікті айналдыру, жалпы 8 жауаптықтардың көбісі соған келеді ғой. Өлшем бірлікке қатысты келеді. Мысалы, бір жерде минус 3, бір жерде литр, бір жерде метр куб деп жазылады. Соны айналдыру жағын дұрыстап қарау керек. Яғни бұндай есептер жалпы 20 менен 21 менен 30-дың арасындағы есептер оңай, ал олардың дұрыс шығару үшін осы өлшем бірліктерді, дәрежелерді жақсы білу керек. Кеттік 30-шы есеп. Соңғы есебіміз электронның массасы тыныштық массасынан екі есе артық. Электронның массасы дегеніміз тыныштық массасынан екі есе артық дегеніміз ол салыстырмалық теория элементтері. Эйнштейннің айтуы бойынша дене жарық жылдамдығына жақын қозғалған кезде оның массасы артады, ал ұзындығы қысқарады, уақыт ол үшін баяулайды. Яғни массасы артады деген болса, оның массасы тыныштық массасынан екі есе үлкен, яғни тыныштық массасын N0 деп белгілейміз. Ал салыстырмалық теория элементтері бойынша массаның формасы қандай? Масса тең болады. Масса тыныштық күйдегісі бөлінген түбір астында 1 азайту v квадрат бөлінген c квадрат деп шығушы еді. Біз мына m-нің орнына не қоямыз? Бізге шартты айтты ол 2m0-ға тең деді. Сол үшін оның орнына 2m0-ді қоямыз. Сонда 2m0 тең болады. m0 бөлінген түбірдің астында 1 минус v квадрат бөлінген c квадрат. Так, осынан m0, m0 қысқарады. Түбірден құтылу үшін барлығын квадраттауымыз керек. 2-нің квадраты 4, тең болады. m0-дің орнында 1 қалады, 1-дің квадраты 1. Ал мында түбір астынан бізде 1 минус v квадрат бөлу c квадрат деген теңдік шығады. Енді пропорция бойынша мына санның бәрін 4-ке көбейтеміз. Сонда бізде 4-ті 1-ге көбейтетін болсақ, 4 минус 4 v квадрат бөлу c квадратты 4-ке көбейтсек, 4 v квадрат бөлінген c квадрат тең 1-ге болады. Осынан мына теңдіктің бәрін теңдіктің келесі бетіне өткізсек, олар плюс болып өтеді. И бізде не болады? А 1-ді наоборот өткіземіз. 1-ді да өткіземіз. Сонда ол минус болып өтеді. Сонда ол 3-ке тең болады. 4-тен 1-ді азайтамыз, 3 болады.
Ал анан бир 4 v квадрат бөлүнген c квадрат ол келеси бетке плюс болуп өтөт. Сонда 4 v квадрат бөлүнген c квадрат деген теңдик кылат. Энди пропорция жасап v квадратты табабыз. Мен аны мына жака табайын бир ашык орунга. V квадрат тең болады. C квадрат 3-кө көбөйтүлөт, ягъни 3c квадрат бөлүнген 4 бөлүү болуп барады 4-ке. Энди мына квадраттан кутулуу үчүн баарын түбүрдүн астына алабыз. V квадраттан түбүр астынан v чыгады. Түбүр асты 3-тен эч нерсе чыкпайды, ол 3 болуп калады. C квадраттан c чыгады, ал 4-тен 2 чыгат. Сонда жылдамдыгыбыз түбүр асты 3 c түбүр асты 3 көбөйтүү c бөлүнген 2 дейтин мәнге тең экен. Так, түбір асты 3 бөлінген 2 ол шамамен қанша болады бізде? Так, түбір асты 3 дегеніміз бар ма сонда жауап жалпы? Немесе біз мына санды кіргізетін болсақ түбір астына. Қайт санды кіргізетін болсақ? Бәрін дұрыс жасадық қой, мына жерде электронның массасы тыныштық массасынан 2 есе артық, иә, М0-дарды қысқарттық, иә, массаның теңдеуін дұрыс жаздық, мұның пропорцияны дұрыс жасадық, квадратты көбейттік. И ол 4-ке тең болды. Өтті, өтті. 3c квадрат 4 квадратқа. Түбір асты 3c бөлу 2. Иә, дұрыс қой барлығы. Бұндай жауап бізде қай жауап болуы мүмкін? Так, Б жауабы точно емес, себебі ол жерде түбір асты жоқ. Так. Мында Е жауап тұр екен ғой, мына. Түбір асты 3 көбейтілген c бөлінген 2 байқамай қалыппыз. Мынау болмайды, себебі түбір астына 2-ні кіргізсек 4 болады да. Түбір асты 3 бөлінген 4. Мынандай жауап болуы мүмкін. Міне, мында жаққа жазып қояйық. Түбір асты 3-ті 2-ні түбір астына кіргізіп бөлетін болсақ, 0,175 c деп айтуға болады. Ал ондай жауап бізде жоқ. Сол үшін тек E жауабын ғана белгілеп қалдырып кетеміз. Міне. Мына формуланы жазып жаттап жүру керек. Бұл бізде салыстырмалы теория элементтері, Эйнштейн айту бойынша массаның өзгеруі. Яғни масса осылай өзгереді бізде. Жарық дене жарық жылдамдығына жақын қозғалған кезде. Жауабымыз сонымен E болады. Нұсқамыз осымен аяқталды. Пайдасы тиеді деген ойдамын. Сұрақтар болса, тағы да түсінбеген жерлер болса, маған WhatsApp арқылы хабарласуға болады. 8708-132-87. Так, қайда кетіп қалды мынау? Жақсы, мына физика деген жанына жаз деп тұр ғой. 8708-132 8723 номеріне WhatsApp арқылы хабарласуға болады. Немесе осы видеоның астындағы комментарияға жазып қалдыруға болады, сұрақтар бар болса. Жақсы, көріскенше. ұбт жоғары балл жинауыңа тілектеспін.